Шетел мұрағаттарында шаң басып жатқан Сырым батырдың хаттарын ол бастаған ұлт азаттық көтеріліс туралы құжаттарды елге әкелу керек. Сырым Датұлының 275 жылдығына арналған республикалық ғылыми тәжірибелік конференцияда ғалымдар осындай ой айтты. Бүгін Оралда қол бастаған көсем, сөз бастаған шешен, тау тұлғаның құрметіне мерейтойлық шаралар легі басталды. Алыс жақыннан тарихшы ғалымдар, ақын жазушылар, өзге де зиялы қауым өкілдері келіп, баба рухына тағзым етті. Сырым тойына келген қонақтарды алдымен облыс әкімі Алтай Көлгінов қабылдады. Елге келіп, рухани шараның салмағын арттырған зиялы қауым өкілдеріне алғыс айтты. Делегацияларды басқарып, өздеріңіз де келіп жатсыздар. Өте қуаныштымыз. 275 жылдықты сол жастарға өнеге болсын, сол тарихты тағы бір атап көз жүгіртіп өтейік. Сосын келешекке ұрпаққа сол сабақ болсын, сол ғалымдарды тыңдайық деген оймен рухани жаңғырудың аясында жасап жатырмыз. Кездесуде Сырым батыр жайлы індете зерттеп жүрген тарихшы ғалым Мұхтар Әбілсейіт әкімге 17-19 ғасырдағы Қазақ хандығы атты еңбегін тарту етті. Бұдан соң меймандар баба рухын ұлықтап Сырым батыр ескерткішіне тағзым етті. Сырым Датұлы сан қырлы тұлға, әрі батыр, әрі би, шешен дөзі, көсем дөзі. Абыз Әбіш айтқандай, Сырым жай батыр емес, саясатшы батыр, дәстүрлі ел білу жүйесіне өзгеріс енгізген реформатор, әрі дипломат көсем. Ең бастысы ол тәуелсіздік үшін күрескен тау тұлға. Табалдырықтан биік тау жоқ, жаман ағайыннан мықты жау жоқ деген сөзі арқылы Сырым Датұлының дәстүрге берік болып, ағайынның алауыздығын сынағанын байқауға болады. Өмірі күреспен өткен батырдың осы бір сөзі іштен шыққан жаудың қашанда жаман екенін көрсетіп, бірлікті аңсағанын аңғартады. Бүгінде қол бастаған батырларымыздың, ел бастаған көсемдеріміздің, сөз бастаған шешендеріміздің есімін қайта жаңғыртып жатсақ, ол біздің бірлігіміз бен тәуелсіздігіміздің арқасы. Конференцияда сөз алған Әнес Сарай Сырымның мәңгі екенін, қазақ тұрғанша ол да тұратынын айтты. Бабаның сүйегі Хиуада қалғанмен рухы осында. Жазушы 1783 жылдан 1797-ге дейін 14 жылға созылған Сырым бастаған ұлт азаттық көтерілістің елді егемендікке жеткізгенін қадап айтты. 150 жыл бойы кешегі 90 оқиғасына дейін үзілмей халықтың рухани күші бойындағы жаңағы азаттыққа дейтін ұмтылысын барлығын жинақтап келген ұлт азаттық көтерілісі. Егер де ұлт азаттық көтерілісін біз дәріптемесек, егер де оған бір күйе жағып кішкене төмендететін болсақ, біздің рухани патриоттық тәрбиеміз төмендейді, құлдырайды. Біз патриот емес, бәріміз қорқақ боламыз. Жан пидалықты үйреткен бізге осы көтерілісшілер, Сырымнан бастаған көтерілісшілер. Сырым жайлы айтқанда ескерер бір жайт бар. Ол ханға, хандық билікке емес, патшалық Ресейдің отаршыл саясатына қарсы күрес ашқан тұлға. Қазақ Ресей протекциясына қарағанына 20 жылдай уақыт болған кезде, орыстың отаршылдық саясатының салқынына бірінші сұраған ел, және соны бірінші сезген тұлғалардың бірі қазақ тарихындағы белгілі тұлға Сырым. Сондықтан Сырым көтерілісін бұрынғы батырлардан, бұрынғы белгілі тұлғалардан сәл айырмашылығы сонда бұл жаңа заманның отаршылдық саясатына қарсы көтерілген тұлға, бірінші көтерілген адам ретінде тарихта тұруға тиіс. Ғылыми жиында облыс әкіміне мәдениет және спорт министрінің мерейтойға орай құттықтауы табыс етілді. Бабатойы ең алғаш осыдан тура ширек ғасыр бұрын тәуелсіздік таңында тойланған еді. Бұл шарада тұлға танудың жарқын мысалы болмақ. Менің әлі есімде 1992 жылы алғашқы тойланған Сырым бабамыздың 250 жылдығы. Ол мынау Орал қаласының сыртындағы ипподромда өтті. Қазір оларда үлкен қалашық пайда болды. Бұның барлығы біздің мынау Сырым бабамызға деген аманатына деген бір еңбек етудің жарқын үлгісі көрсетеді. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласынан кейін осындай әрбір ел-елде, өңір-өңірде сол жерден шыққан қасиетті тұлғалардың болмысына үңілу, я тәуелсіз мемлекеттің тұрғысынан үңілу осы бір керемет жақсы үрдіс жүріп жатыр. Сырым Датұлы жайлы ол бастаған ұлт азаттық көтеріліс туралы тарихи деректердің дені Ресейде, соның ішінде Орынбор, Мәскеу мұрағаттарында жатыр. Түркия мен Өзбекстанда да құнды құжаттар бар. Сол ең байлықты елге келетін кез жетті дейді дара тұлғаны зерттеп жүрген бірден бір ғалым Мұхтар Әбілсейіт. Сырымның
және сырыммен бірге сол кезеңдегі араласқан, құрласқан би батырлардың хаттарын толық жариялайтын уақыт болды. Өкінішке орай осы мәселе бізде қолға алынбай жатыр. Осылардың барлығын міне бүгінгі рухани жаңғыру бағдарламасына сәйкес шынайы іс жүзіне асыруымыз керек. Бұл бағытта әрине қаржы керек. Қаржы, меніңше, жергілікті тарихшылар, шежірешілер осы мәселені ойластырып, облыстық әкімшіліктің атына қойып, қаржы сұрап, құжаттарды жерге әкелу бұл кезде күттірмейтін істегім келеді. Осыған дейін ғылымға Сырым батырдың арнаулы жеке мөрі болғаны белгіледі. Жақында дипломаттың екінші мөрі табылды. Менің өзім алғаш рет бұрын соңды ғылыми айналымға енбеген Орынбор мұрағатынан Сырымның екінші мөрін тауып отырым. Соңғы мөріндегі жазу былай жазылған: Сырым Бахадур Абдухи Абдуху бин Дат деген. Қазақша мағынасы Сырым Бахадыр, яғни түрк сөзінде қазақша батыр, Абдухуның сөзі бұл қазақша Алланың құлы дегенді білдіреді. Сырым батыр Алланың құлы, Даттың ұлы деген. Тарихи деректер Сырым Датұлының Хиуа хандығында Үргенішке қайтыс болғанын дәлелдейді. Осыдан 10 жыл бұрын бір топ бас қазақстандықтар Өзбекстанға экспедиция ұйымдастырып, батыр сүйегі Гүрлен қаласында жерленген деп жариялады. Ендігі мақсат осы мәйітке ДНК сараптама жасалу керек, дейді тарихшы ғалым Мұрат Сыдықов. Батыр жайлы айтқанда тағы бір ескерер мәселе: Сырым Датұлы есім ханды өлтірген жоқ. Бұған дәлел бар, дейді тарихшылар. Конференция қазақ тарихындағы қадау тұлғаның өмір дерегі әлі де зерттеле түсу қажет деп түйінделді. Мерейтойлық шаралар сенбі күні батырдың туған топырағы Сырым елінде жалғасады. Ардақ Мұратқызы, Рүстем Ещанов, Нұржан Ғимранов, Қазақстан, Орал.